Бұл елімізде 309 шақырым жылу желісі жаңарады. 327 миллиард теңгеге 10 энергия блок, 25 қазанда 45 турбина күрделі жөдеуден өтеді. Жыл соңына дейін 128 елді мекенге газ кіріп, халықтың көгілдір отымен қамтылуы 61,8%-ға жетеді. Бұл туралы премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр президентке баянды. Сондай-ақ өңдеу өнеркәсібі 101%-ға, машина жасау 9,5%-ға, ал тау-кен және металлургия кешенде 8,3% өсім барын айтты. Және инвестиция тарту жөндегі кеңестің қызметімен ірі инвестициялық жобалар жайында мәлімет берді.